Тарих білгерлерінің шайқасы зияткерлік ойынның негізгі мақсаттары белсенді шығармашылық іс-шараларға тарту арқылы оқушылардың зияткерлік қабілеттерін іске асыру, Қазақстанда патриоттылықты қалыптастыру, әлеуметтендірудің табысты кепілі ретінде азаматтық мәдениеттерін қалыптастыру. Бұл сұраға Павлодар, Ақсу және Екібастұз қалаларының оқу орындарынан 22 оқушы қатысты. Ойын екі тілде, орысша және қазақша өткізілді. Баста тақырыбымыз енді Қазақстан Республикасының тәуелсіз еліміздің азаматтарының тарихқа деген сүйіспеншілігін және отанға деген патриоттық сезімін ояту мақсатында өткізуде. Өтілуде біздің жаңағы турнир үш кезеңнен тұрады. Алғашқы кезең тест сұрақтарына жауап беру түрінде өтті. Онда 15-ші ғасырдың басындағы 17-ші ғасырда Қазақ хандығы тақырыбы бойынша 25 сұрақ қойылса, екінші кезең тарихи шайқас викторинасы деп аталды. Ол 20-ші ғасырдағы Қазақстан, соның ішінде берілген бағыттары мәдениет, Қазақстан қалалары, тарихи тұлғалар, рәміздер болды. Үшінші кезең менің мамандығым және Қазақстанның инновациялық индустриалды дамуына қосатын үлесім тақырыбында шешендік өнер сайысы. Бұл сайыста оқушылар нанымды дәлелдер арқылы өздерінің шешендік өнерлерін және көпшілік алдында сөйлей алу шеберліктерін көрсете білулері тиіс болды. Бірінші кезеңнің қорытындысы бойынша екі тілдік лигадағы 11 адамның ішінен ең жоғары ұпай жинаған 6 оқушы іріктеліп алынды. Екінші кезеңнен 3 оқушыдан өтіп, шешендік өнерде олар өздерінің көркем сөйлеу шеберліктерін көрсете алды және көшбасшы екендерін дәлелдеді. Барлық қатысушылар сертификаттармен, ал жетекшілері алғыс хаттарымен марапатталды. Қазақ және орыс лигасы бойынша бірінші орынға Екібастұз политехникалық колледж оқушылары Солтанова Әсел және Кох Игорь иеленсе, екінші орынға Екібастұз құрылыс техникалық колледжінің өкілдері Зейнолла Алдияр және Ехимович Виктория ие болды. Павлодар инновациялық көпсалалы колледждің намысын қорғаған Бауыржан Әнел және Пішембаев атындағы Екібастұз Таукен құрылыс колледжінің оқушысы Файзулин Иламан үшінші орындарға қанағаттанды. Барлық жеңімпаздар грамоталармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды.